Fitch Ratings халықаралық агенттігі Қазақстанның эмитенті дефолтының ұзақ мерзімді рейтингін шетел валютасында BBB деңгейінде тұрақты деген болжамын растады. Сарапшылардың пікірінше, бұл қомақты қаржы жинақтармен елдің таза шетелдік активтерімен нақтыланатын мемлекеттік және сыртқы баланстардың мықты екенін аңғартады. Ішкі жалпы өнім өсімі өткен жылы 4% құрады. Бұл қашаған кен орындағы өндірістің жандануымен Қазақстандағы мұнай өндірісінің артуы есебінен болып отыр. Ал экономиканы әртараптандыру мен жеке секторды дамыту биліктің негізгі міндеттері саналады. Қазақстанның сыртқы қаржылық көрсеткіштері тұрақты. Сарапшылардың айтуынша, рейтинг құру бойынша көрсеткіштер мен тәуекелдердің тепе-теңдігі сақталған. Сондықтан еліміз халықаралық агенттіктің тұрақты деген бағасына ие болып отыр. Соңғы айларда монетарлық сала мен валюта нарығындағы жағдай тұрақты. Бұған инфляция деңгейінің төмендегені және долларда сақталған депозиттер санының қысқарғаны дәлел. Бұл орталық банктің монетарлық саясатты сәтті жүргізіп отырғанын дәлелдейді. Мұнай бағасының тұрақталуы да әсер етпей қоймады. Мемлекеттік қаржы рейтингті түзеу кезінде жағымды фактор саналады дейді халықаралық рейтинг агенттігінің өкілдері. Қаңтар ақпан айларында Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен сауда-саттығы 2,6 миллиард долларды құрады. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 6,1%-ға артып отыр. Оның ішінде экспорт көлемі 839 миллион доллар болса, импорт 1,7 миллиард долларға жуықтады. Экспорттық өнімдер қатарында минералды заттар, метал және метал бұйымдар, химиялық өнеркәсіп өнімдері, азық-түлік тауарлары көш бастап тұр. Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен сыртқы сауда айналымының жалпы көлемі Ресеймен 91,6%, Қырғызстанмен 4,5%, Беларусьпен 3,8% және Армениямен 0,1% болған. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Doing Business рейтингісінің салық салу индикаторы бойынша Қазақстан 10 сатыға жоғарылап 50-ші орынға тұрақтады. Бұл салық заңнамасына енгізілген өзгерістер нәтижесінде қол жеткен жетістік. Естеріңізде болса, жуырда құзырлы орган тіркеу рәсімдерін жеңілдетуі, мемлекеттік қызметтерді автоматтандыру, аудит саласын реформалау, шағын және орта бизнесті дамыту бойынша құжатқа біршама түзетулер енгізген болатын. Осы жылдың 1 қаңтарынан бастап құжат күшіне енді. Аталған салықтық өзгерістер идеологиясы адал салық төлеушінің мүддесін қорғауға бағытталған. Экономиканың маңызды салаларын ынталандырып, әкімшілендіруді жеңілдетуді көздейді. Мөлшерлеме көлемі де төмендеді. Жеңілдіктердің жаңа түрі енгізілді. Электронды сауда жасайтын салық төлеушілерге жеңілдіктер қарастырылған. Естеріңізге сала кетейік, Doing Business жобасы бұл дүниежүзілік банктің жыл сайынғы бизнеспен айналысу жағдайының қолайлығы бойынша жүргізілетін жаһандық зерттеу қорытындысы. Қазақстанда өңдеу өнеркәсібі одағы құрылды. Мақсат шикізаттық емес кәсіпорындар ұйымының мүдделерін қорғау. Одақ еліміздің өңдеу өнеркәсібін дамытатын бірыңғай стратегиялық бағыттарды түзіп, оның мемлекетпен қарым-қатынасын реттеуді көздейді. Және кез келген деңгейде, соның ішінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы алаңында диалог құруға сеп болады. Заңдық тұрғыдан бұл компаниялардың абыройын қорғау, әділетті міндеттер жүктеу, қоғам алдында жағымды көзқарас қалыптастыру бойынша мәселелерді қамтиды. Ал экономикалық тұрғыдан ішкі нарықты қорғау дейді. Өңдеу өнеркәсіп одағының атқарушы директоры Әділбек Бектібаев. Бизнеске берілген банктік қарыздардың көлемі 8 триллион теңгеден асып жығылады. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 4,1% кем. Екінші деңгейлі банктердегі қарыз портфелінің 63,8%-ын заңды тұлғаларға берілген несиелер саны құрайды. Ал өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда бұл көрсеткіш 67,5% болған еді. Шағын бизнесті несиелеу қарқыны біраз азайғаны байқалады. Осылайша ақпан айының қорытындысы бойынша қарыздар көлемі 2,7 триллион теңгеге жетті. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 9,6%-ға аз. Екінші деңгейлі банктердің қарыз портфеліндегі шағын бизнестің үлесі 21,7%. Ірі банктердің үздік ондығы жалпы несиелік нарықтың 85%-ын өтеп отыр. Айта кету керек, 8 қаржылық институт шағын және орта бизнес өкілдеріне қарыз беруге дайын.